Түркістан облыстық әкімдігінің жаңа ғимаратында қоғамдық қабылдау бөлмесі жұмыс істейтін болады. Елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев халықпен билік арасын жақындату бағытында қолға алған жобамен танысты. Өңір басшысы Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалының төрағасы Өмірзақ Шөкеев тұрғындардың өтінішімен құқықтары әрдайым басты назарда болатынын жеткізді. Ұлт көшбасшысын бұл жобаның жұмысымен Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсенбай Тәжібаев таныстырды. Мұнда партия халықты ашық форматта қабылдайды. Арнайы қоғамдық қабылдау бөлмелерінде тұрғындардың талап тілегі тыңдалып, арыз шағым өтініштер бойынша тиісті жұмыстар жүргізіледі. Сонымен бірге құқық қорғау органдары мен тұрғындар жиі сұрақ қоятын әлеуметтік саланың өкілдері де тұрғындарға көмектеседі. Әрбір азамат Партияның шағымы посттерминал арқылы қабылданып, барлық өтініштер партия тарапынан тұрақты қадағалануға алынады. Бұл жаңа бастама ашық әкімдік жобасын жандандыру мақсатында қолға алынып отыр. Бүгінде елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сенім, диалог, болашаққа нық қадам Нұр Отан партиясының жеті серпіні бағдарламасы аясындағы тапсырмасына сәйкес Түркістан облысында жүйелі жұмыс атқарылып жатыр. Қоғамдық қабылдау кеңсесі Open Space форматында ашылып, жаңа ғимаратқа көшірілді. Лауазымды тұлғалар тұрғындарды тұрақты түрде қабылдап, мәселелер шешімін табуда. Биыл қаңтар-қазан айлары аралығында партия филиалының барлық қоғамдық қабылдау бөлмелеріне 6047 арыз шағым түскен. Оның 2358-і оңтайлы шешілсе, 3611 өтінішке заң аясында кеңестер берілген. 9 айда 2006 қабылдау жүргізіліп, 9937 тұрғынның өтініштері бетпе-бет тыңдалды. Өтініш тілектердің басым бөлігі оң шешім тауып, қанағаттандырылды. Сондай-ақ кәсіпкерлерге заң жүзінде кеңес беріп, арыз шағымын тыңдайтын қоғамдық бизнес қабылдауы да іске қосылған. Бұл көптен бері ойланып жүрген мәселе. Еліміздің оңтүстігінде бірінші менің күтіп жүргенім Шымкент қаласы 1 миллион тұрғыны болғаннан кейін ол орталыққа тікелей бағынатын қала болды. Алматы, Астана сияқты. Сондықтан Түркістан облысы бөлек шығып осылай болды. Бұл енді тарихи, бүкіл түрік дүниесінің орталығы дейміз, Қазақстан үшін өте маңызды қала. Қазақтың қалың орналасқан жері, біздің дәстүріміз, тарихымыз, мәдениетіміз шайқалмаған жері. Сондықтан бұл жерде үлкен қала орнату бұрыннан ойымызда болған. Былтырғы жылда мен жарлығыменен Түркістан облысын құрдық та құрылысқа кірісіп кеттік. Бір жылдың ішінде 170 объектінің 105-і биыл іске қосылады. Барлық жобасы 500 миллиард теңгеге тұратын ғимараттар салынатын болады. Қанша үлкен ғимараттар салынып жатыр, қанша көп жұмыс орны ашылып жатыр. Әсіресе жастарға, мына жерде қалың 2 миллион халқы бар Түркістан облысының қазір. Оның барлығына жұмыс беру керек қазір, елдер кетпей қайтадан жиналып жатыр осы жерде. Қонақ үйлер болады, мектептер болады, ауруханалар болады, заманауи аэропорт болады, ең үлкен ұшақтарды қондыратын. Сонан кейін су мәселесі шешіледі, жол, автокөлік дәлізі, темір жол дәлізі барлығы бар жолдың бойында тұрған қала. Сондықтан еліміз, Қазақстанымыз тағы да бір үлкен шаһарға байиды деген сөз. Көріп шығып риза болдым, бір жылдың ішінде көп жұмыс жасалған. Ендігі жылы мен мына көрші елдердің басшыларын Өзбекстанның, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстанды жерге шақырайық деп отырмыз өзіміздің саммитқа. Олар келісім берсе, мүмкін Түркістанда өткізерміз. Бұрында да біз Өзбекстанмен бірге Қожа Ахмет Ясауидің кесенесінің алдында мәңгілік достыққа қол қойғанбыз. Сондай бір келісімге келетін шығармыз. Сондықтан барлық еліміз үшін бұл өте үлкен жаңалық. Бүкіл Қазақстан, біздің үкіметіміз, қазіргі президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев барлығы қолдап бірге істеп жатқан шаруамыз ел үшін, халық үшін, Қазақстанның өркендеу өсуі үшін. Әрбір салынған үй ол Қазақстанның байлығы. Әрбір салынған қала Қазақстанның байлығы. Мемлекет қандай деп санағанда сол мемлекеттің жерінде қандай ғимараттар бар, қандай зауыт фабрикалар бар, соны санайды. Сондықтан біз Астананы салғанда да көп әңгіме болды ғой, қанша ақша жұмсадық, барлығын қайтарды. Мемлекетке, бюджетке қазір жыл сайын триллион теңге ақшаны құйып жатыр.
Антан, қуанышты жағдай осының барлығы. Бүгінде Түркістан облысында Нұр Отан партиясының 90 мыңға жуық мүшесі бар. Өңірде 253 бастауыш партия ұйымына талдау жүргізіліп, 2,5 мыңнан аса адам партия қатарынан шығарылған. Жаңадан 5 бастауыш партия ұйымы ашылып, кәсіпорын мен шаруашылық ұйымдарының өкілдері партия қатарына тартылды. Осы жылдың соңына дейін ашылатын бастауыш партия ұйымдарының санын 10-ға жеткізу жоспарланып отыр. Ақнұр Нұржанқызы, Рамазан Абдылла, Айға қоғамдық телеарнасы.